Бүгін универсиада алау Көкшетауға жетті. Оны қала тұрғындары салтанатты түрде күтіп алып, жергілікті жастар алауды шаһардың барлық көшелерімен алып өтті. Алауды алып жүру мәртебесіне ие болғандар аймақтың сан саласындағы табысты жастар. Эстафета барысын осы өңірдегі тілшіміз Дамир Берікұлы баяндайды. Көкшетаудағы алауды алып жүру рәсімі қаланың қақ ортасындағы тәуелсіздік алаңы тұсынан басталды. Бұл жерде алауды алғаш болып шаңғы спортынан халықаралық дәрежедегі спорт шебері Татьяна Осипова алғаш бастаса, одан кейін басқа да жас жеткіншектер алауды бірінен соң бірін алып жүрді. Жалпы айта кету керек, бүгін Көкшетауда 50 алаугер алауды қала бойынша көшелерді аралап алып жүрді. Ал ең соңғы болып бокстан әлем чемпионы Дина Жоламан алау эстафетасын аяқтады. Көңіл күйіміз керемет. Универсиада жақсы өтеді деп ойлаймын. Спортшыларымызға үлкен бір жетістіктер тілеймін. Мен осы эстафетаны аяқтаймын. Енді сосын алауды Алматыға апарам. Алматыда да жүгірем. Сондықтан спортшыларымызға қолдау көрсетем. Айта кету керек, жалпы универсиадаға Ақмола облысынан 19 спортшы қатысады. Олар спорттың төрт түрінен еліміздің намысын қорғайтын болады. Дамир Берікұлы, Анатолий Полянный, Ақмола облысынан, хабар 24.